Бұл әкімдік КСК ауданының абаттандыруды белсенді бастады. Мәселен, мұнда 40 қабатты үйдің қасбеттері бойылған, сонымен қатар балкондар бір стилде шындыландырылған. Ол қараңғы уақытта үйлерде елінген шамдар қосылып жарық береді. Бұл жастар бульварына да жетті. Мұнда 3 субұрқақ жөнделеді. Оған бюджеттен 28 миллион теңге бөлінді. Келесі жылы біз жастар бульварында жөнделмеген күйде қалған бір каскадта субұрқақты жоспарлап отырмыз. Оны бұл іске қосу мүмкін болмады. Өйткені барлық жабдық істен шыққан. Жөндеу көптеген жылдар бойы жүргізілген. 2025 жылы біз оны жөндеуді жоспарлап отырмыз. Жаздың басында аяқтауға тырысамыз. Ол жаз бойы тұрғындарды қуантатын болады. КСК ауданда 2 шақырым жол жөнделді. Бұған бюджеттен 200 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Ауыл аймақтарда жөнделді. Халық әкімдікте атап өткендей, КСК ауданының алдыңғы жылдары реттеліп келтіру және қайта құруға уәде берді. Келесі жылы абаттандыру жұмыстары жалғасады. Мұнда олар ағаш отырғызуға, жастар бульварын жөндеу және үйлердің қасбеттерін бояуға уәде берді. Сондай-ақ КСК ауданында ауыл аумақтары спорт алаңдары мен жабдықталады. Алты ауыл аумағында жаңа ойын алаңдары ауыстырылады. Онда шарттың сомасы 404 миллион теңгеден асты. КСК ауданында және жаңа жекпе-жек спорт сарайы текстильшілер және Қайырбек қаласында пайда болады. Қазір оның құрылысына жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Спорт нысаны облыстық және республикалық деңгейдегі ірі жарыстарды өткізу алаңына айналуы тиіс. Сондай-ақ спортшылар үшін секциялар ашу жоспарлануда.